тек сана майдау ел үшін енбек үшін аямайдау бір өзі бізге дағы білдім деме сынатып көзбе салып шамалайдау көрермендер, қазылар алқасы мінекей, номер 4-ші үміткеріміз Мейрамгүлдің өнерін тамашаладыңыздар. Ендіше бұл үміткеріміздің өнеріне қазылар алқасы. Бұл стилде жалпы таза түсу керек. Таза. А, және мына көрініңізді бұл талқылайтын болсақ, бұл ән жалпы мына Алтай жаққа қарай жақындау ән. Білесің ғой, олана тамаққа горловой пене. Милизмалар соған жақын жалпы талқылайтын болса түсінесің ғой не айтып отқанымды. Соны көп деген милизма таза мына. Ең соңғы көтерген жер дәл түспедің. Жалпы бұл стильдерде өте-өте таза нотаны алу керек. Иә, мен де қосыламын, өйткені ноталардан ауытқып жатсың. Содан кейін демің жетпей қалып жатыр. Соңында сөздің соңын бітірмей екі дем алдың. Сол жағынан қиында болып тұр саған. Сосын еркіндік жоқ. Бір қобалшып тұрсың ба, бір бағытта ғана айтып шықтың. Мейрамгүл, негізі даусыңыз өте жақсы, бірақ бұл ән өте қиыннан, бұл әнде менімше бір драйв жетіспейді. Энергетика, жаңағы бұл рок стиліндегі ән болғандықтан, бұл әнді кішкене бір жаңағы энергиямен айту керек болды, ал сізде ондай энергия болмады.
энергия, сол бір энергия жағына жетіспеді. Даусыңыз, бірақ даусыңыз өте әдемі, маған ұнады. Ендеше, дәл сол энергияның қайнар көзі десек те болады, Мұхтар Мырза. Сіз не дейсіз? Маған қатты ұнады. Әсіресе, көз ұнады. Ашылып тұрма, жұмып тұр, көрінбейді, менің көзім сияқты. Менің көзім сияқты, ба? Өзімнің көзім сияқты, я. Энергияны дауысқа жер көз жұмып қойып айтамыз біздер, я. Оригинальный. Жалпы, тек қана көздеріңіз бес, жалпы костюмдеріңіздің түсі де ұқсас сияқты, я? Я, я, көріп тұр, бәрі. Көрдіңіз ғой, көз, бой, жана, сарғыш түс, я. Тілді ұқсас болмай. Чин шо, ха, ча. Шондат, я, ча, на, ха. Сүніп тұр, мен сүніп тұр, ал. Бәрекелді, ендеше мінекей тәуелсіз сарапшылардан жалпы киім үлгісіне, Меңдібек Мырза, қандай баға бересіз? Киім үлгісі әннің стиліне келе ме? Ну, здесь как бы основная задача не в одежде, образ имеет немаловажную роль. Ну, Мирамгуль, она вышла сперва такая маленькая, хрупкая, но невзирая на это, у нее оказывается очень сильный, но необузданный голос. Мне понравился ее, ей надо немного поработать, но так неплохой голос. Ендеше мінекей барша пікірлерді естідік. Қазылар алқасы, соңғы жауаптарыңыз, Мейрамгүл, келесі кезеңімізге өте ме? Әлде өтпей ме? Өсиет термесін кәсіби деңгейде жеткізе алмады, мен жоқ деймін, өкінші қарай. Алина ханым. Менің жауабым иә. Алина иә жауабын берді. Мен де неге екенін жаңа түсіндіріп өттім жалпы, иә. Жоқ. Жаскелең Мырза жоқ деді. Әсел ханым, сіздің жауабыңыз. Жалпы Мейрамгүлдің дауысы бар. Тек жұмыс істеу керек. Сондықтан иә. Ендеше екі иә, екі жоқ. Соңғы шешім. Бұл шешім сізді иә екінші кезеңге өткізеді. Иә, өткізбейді. Жігер Мырза. Мен сізге жоқ деймін. Ой! Өкінішке орай, Жігер Мырза жоқ деді. Қазылар алқасының шешімменен үш жоқ, екі иә. Мейрамгүл, еш мойыма, келесі жобамызға қатысып, үш жоқтың орнына үш иә аларсыз деген ойдамыз. Қошемет, шабалақтарыңыз болса, Мейрамгүл ханым. Қазылар алқасының шешімімен келіспеймін, өйткені өзім ойымша жақсы айтып шықтым деп ойлаймын.